Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күнге сәттілік тілей отырып, әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Барлығымыз назарымызды суретке аударамыз. Балалар, суретті қалай атар едіңдер? Өте жақсы, мектеп асханасы. Мектеп асханасында кімдер жұмыс істейді? Жарайсыңдар, аспақшылар жұмыс істейді. Балалар, сендерге бұл жер ұнай ма? Әрине, ұнайды. Өйткені аспақшы апайларымыз дәмді тағамдар мен тәтті бәліштерін әзірлеп, үзіліс уақытында сендерді күтеді. Балалар, мектепте тағы кімдер жұмыс істейді? Өте жақсы, мектепте білім, тәрбие беретін ұстаздарымыз, кітаптармен қамтамасыз ететін кітапханашы апайымыз, денсаулығымызды ойлайтын медбике, тазалықты ұнататын еден жуушы апайымыз және аула сыпырушы ағайларымыз жұмыс істейді. Олар бізге үнемі қамқорлық жасап жүреді. Олай болса, балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мектептегі қамқор жандар. Бүгінгі сабақта мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойын анықтайтын боламыз. Мәтін мазмұны бойынша қарапайым сұрақтарға жауап беретін боламыз. Балалар, барлығымыз қазір ойланып, мына сұраққа жауап беріп көрейікші. Сыныпқа асығып келе жатқан қанат байқаусызда кітапханадан шыққан Нұргүл апайды қағып кете жаздады. Апай ашуланып кетті. Қанат қандай сөз айтқанда Нұргүл апайдың реніші басылды. Жарайсыңдар, кешіріңіз сөзін айтқанда. Балалар, кешірім сұрау бұл әдептіліктің белгісі. Бүгін біз сендермен бірге Роза Әбдіқадырованың кешірім әңгімесімен танысатын боламыз. Балалар, барлығымыз әдебиеттік оқулығымыздың 93-ші бетін ашып, әңгімені түсініп оқимыз. Тұрсын мектептен көңілсіз қайтты. Үн-түнсіз отырып тамағын ішті. Бір кезде апа біздің көшені сыпыратын атай ауруханаға түсіп қалыпты деді. Иә, бұл бейнет дегеніңде тілсіз жау екен ғой. Құрал жабдықтарын қоятын сарайының төбесін жөндеймін деп жүріп, мертігіпті байқұс. Өткен сенбіде 2-3 оқушы сарай төбесінің қара қағазын жыртып, ішіне түсіпті. Сарайдан сыпырғылар алса керек. Тентектер үйтіп бүлдіргенше сұрап алсашы, ондай берекесіздер үйтіп сенбілікке қатысқанша қатыспай-ақ қоймай ма? Сөйлеп жүріп апасы жұмысына жиналды. Апа, ұрыспайсыз ба? Деді Тұрсын қипақтан. Не үшін екілік алғаннан саумысың? Жоқ, екілік емес, одан да жаман. Жұлқысып келіп отыр екенсің ғой, жетпегені сол еді. Бәсе, желкенді сипалай бергеніңнен ақ бір пәлені ішім сезген. Апа, айтайын дегенім, аула сыпыратын атайға барсам деймін. Халін біліп, кешірім сұрайын. Жағдай сұрақшын, қақ соқпен жұмысы жоқ деп жүрген бала сен болсаң, көгертеді екенсің. Дәл қазір бар және жалғыз емес, қасында болған нөкерлеріңді де ертіп ал. Сендердің кешірім сұрағандарыңнан сауығып кете қоймас. Сөйтсе де жан жарасын жеңілдетер. Апасы жұмысына кетті. Тұрсын аула сыпыратын қартқа барды. Бір қателік кеткен шығар, ештеңе етпес. Бәрінен де қателіктерді түсіне білгендерім жақсы, деді қарт. Балалар, сендерге әңгіме түсінікті болды ма? Жарайсыңдар, түсінікті болса,
мына сұрақтарға ойланып жауап береміз. Тұрсын неліктен мектептен көңілсіз қайтты? Өте жақсы. Үйткені Тұрсын аула сыпырушы атайдың ауруханаға түсіп қалғанын естіп, үйге көңілсіз қайтты. Балалар, аула сыпырушы атайдың ауруханаға түсуіне не себеп болды деп ойлайсыңдар? Өте жақсы. Үйткені Тұрсын достарымен сенбілікте атайдың құрал жабдықтар қоятын сарайының төбесінің қара қағазын жыртып, ішіне түсіп, сыпырғыш алған болатын. Ал атай сол сарайдың төбесін жөндеймін деп, мертігіп ауруханаға түсіп қалды. Балалар, мәтін неліктен кешірім деп аталған? Өте жақсы. Тұрсын өз кінәсін мойындап, атайдан кешірім сұраған еді. Сол себептен мәтіннің тақырыбы кешірім деп аталған. Мәтінге басқа қандай тақырып қояр едіңдер, балалар? Жарайсыңдар. Мен былай деп қоятын едім. Қатені мойындау, немесе өкініш деп. Балалар, сендер Тұрсынның орнында болсаңдар, не істер едіңдер? Өте дұрыс, балалар. Әрине, Тұрсынның орнында болсақ, атайдан сыпыртқыны рұқсат сұрап алатын едік. Қане, барлығымыз мәтіннен аула сыпыратын қарттың сөзін тауып, дауыстап оқып көреміз. Бір қателік кеткен шығар, ештеңе етпес. Бәрінен де қателіктерімді түсіне білгендерім жақсы, деді қарт. Өте жақсы. Балалар, осы мәтінді оқи отырып, сендер не түйіндедіңдер? Жарайсыңдар, рұқсатсыз біреудің затын алуға болмайтындығын және өз кінәңді мойындап, уақытында кешірім сұрау керектігін. Өте жақсы, балалар. Балалар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Мәтінді түсініп, негізгі ойды анықтауды, мәтінге тақырып қоюды, мәтін бойынша қарапайым сұрақтарға жауап беруді үйрендік. Жарайсыңдар, балалар. Қане, барлығымыз тілек ағашына назар аударамыз. Барлығымыз тілек ағашына мектептегі қамқор жандарға алғысымызды жазып шығамыз. Өте жақсы, балалар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңа рахмет, сау болыңдар.